Митоз – клеткадағы ДНК-ның репликацияланған копияларының хромосомаға ұйымдасатын ядроның бөліну процесі. Оның нәтижесінде ДНК екі еншілес клетканың арасында тең екіге бөлінеді. Митоздың басында, яғни профаза кезінде, ядролық мембрана және ядрошық жойыла бастайды. Профаза жалғасып жатқанда, ДНК хромосома түзе отырып, конденсацияланады. Бұл арада микротүтікшелер деп аталатын ауыздардан тұратын бөліну ұршығы қалыптаса бастап, әр хромосомадағы центромерларға жалғанады. Метафаза кезеңінде хромосомалар клетканың орталық пластинкасына қарай ұршық микротүтікшелері арқылы жылжиды. Анафазада әр хромосома центромерларына жалғанған микротүтікшелер олардың хроматидтерін клетканың қарама-қарсы жағына қарай қысқартады. Ал бос жүрген микротүтікшелер клетканың созылуын қамтамасыз етеді. Телофаза кезінде бос микротүтікшелердің ұзаруы жалғасып жатқандықтан хромосомаға айналған хроматидтер клетканың полюстеріне жетеді. Ядролық мембраналар ядрошықтардың пайда болуына қарай қайта қалыптаса бастаса, ДНК-ның ширатылуына байланысты хромосомалар босаңсыйды. Телофаза цитокинез, яғни цитоплазмының бөлінуіне ұласады. Жануар клеткаларында майдалану жүлгесі клетканың экваторын сақина тәрізді бойлай, соңында екі еншілес клетка бөлініп шыққанша ішке қарай жылжиды. Өсімдік клеткаларында цитокинез тығыз клетка қабырғасы болғандықтан өзгеше өтеді.